Бүгүн баршаңызга Токтом сырнасына кош келдиңиздер. Сиздер менен бирге Айгүл Нурпейс кызы. Мен бүгүн сиздерге балалар слетигин токуудун жаңы үлгүсүн көрсөтөмүн. Бул слетик узорсуз бирдей резина менен токулган. Токулуу болсо алдынан баштап токулуп, одан кийин басына келгенде илмектер азайтылып, ар карай бир келки мына эки четинен илмектер көбөйтүлүп токулат. Мисалы токулат да соңунда өкшө түсү токулуп жана илмектер ошол жерден жабылат. Токулуу өтө оңой, әрі әдемі үлгі. Бұл следик 3-4 жасар балаға тоқылды. Табанын өлчейтін болсақ, 14-15 сантиметр, 14 сантиметр. Енді размердің үлкен кіші болуы осы тура алдына байланысты. Егер сіздерге кіші размер керек болса, онда осы алдын азырақ тоқисыздар. Үлкен размер болса, керісінше алдын ұзынырақ тоқисыздар, сол кезде үлкен размер болады. Бұл слетиктің өзі размері тура осы алдының тоқылуына байланысты болады. Мысалға мен сіздерге көрсететін болсам, бұл слетикте тура осылай тоқылған. Тек алды ұзынырақ тоқылған. Соған орай четіндегі ілмектер де көбірек болады. Тура осы әдіспен тоқылған, тек размер үлкен. Бұның табанын өлшейтін болсақ, 17-18 сантиметр. Бұл 5-6 жастағы балаға тура болады. Біз менде 2 жарымдық біз, осы носки тоқитын біздің шөл керек болады. Қайшы және жіп. Жіп менде Қытайдың 2 түрлі акрил жібі. Бұлар 50 граммдық жіптер. Енді бізімізге 15-ін мегіліп аламызда, оны бірде-бір резинамен өзімізге қажет размер тоқимыз. Мен осы 33 жол тоқыдым. Өлчейтін болсақ, бұл 12 сантиметр. Енді екі четінен ілмек қысқартып тоқимыз. Бірінші ілмек тоқылмайды, одан кейін екінші ілмек пен үшінші ілмектен бір ілмек тоқимыз. Мысалы, бір ілмек тоқимыз да, енді соңғы үш ілмекке дейін тоқимыз. Балаларға тоққан кезде осы алдын 15 ілмектен тоқи берсеңіздер, жеткілікті болады 15 ілмек. Соңғы үш ілмек қалды екінші четінде. Енді теріс ілмек пен оң ілмектің орнын ауыстырып, оң ілмекті алдына қойып, ұсай тоқимыз. Екі ілмектен бір ілмек тоқимыз. Сол кезде қысқартқан ілмегіміз әдемі түседі. Және соңғы ілмекті теріс тоқимыз. Енді теріс жағынан қысқартпаймыз, ілмектер қалай қарап тұр, солай тоқи аламыз. Енді ол тоқманың оң жағы, оң жағынан да ілмек қысқартамыз. Осы екі ілмектен бір ілмек тоқимыз. Енді соңғы үш ілмекке дейін осылай тоқи береміз. Соңғы үш ілмек қалды, осы екі ілмектен бір ілмек тоқимыз. Бірінші ілмекті тоқмай алып, екінші ілмекті тоқып, осы ілмектің үстінен асырамыз. Осы қысқартып алдық, және соңғы ілмекті теріс тоқимыз. Енді теріс жағынан қысқартпаймыз, ілмектер қалай қарап тұр, солай тоқимыз. Бізде 15 ілмек болған, қазір 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Менде 11 ілмек қалды. Мен жасыл жіпті өзіп, ары қарай сары жіпті жалғадым. Енді ілмек қысқартпаймыз, керісінше екі шетінен ілмек теріп тоқимыз. Және жіп алмасқан кезде соңғы ілмекті тоқымаймыз. Соңғы ілмек менде тоқылған жоқ. Ауыстырған жіппен тоқимыз. Бірінші ілмекті. Сары жіппен тоқып алдым. Енді ары қарайда осылай бірде-бір резинамен тоқи береміз. Бұл бір келкі резинамен тоқылған. Енді
Son bul mek asay ters toqlatta, en çetinin bir ilmek kosup alamız. Ne? Çetki son ilmekter. Osu ilmekterdin mine en birinci, toluq bir ilmek. Osuna osay toqıp alamız. Ne? Bizde 11 ilmek bolğan, qazır 12 ilmek boldı. En ters şağına ilmekter qalay qarap tur, soy toqı beremiz. En son ilmekte 10 tokuymuz. Ütkün biz jana ters ilmek tokuduk. En 10 ilmek tokuymuz da. En de ikinci çetinen de tura osılay ilmek ilip alamız. En bu ters şağına gelgendikten ters ilemiz ilmekte. Ters tokuymuz ne? Toluk bir ilmek. Osu ilmekte. Osılay. Kosu alamız. Ne? Kosu aldık en de. Birinci ilmek tokulmaydı. Ne bizde osu 15 ilmek boldı. Со бирде бир резина менен токуй беремиз. Он билмек. Энди осылай ар жол четинен илмектер терип отурабыз мине. Бизде толук мине четки бир илмектер бар. Осы бир илмектерди көтөрүп мине осылай толук бир илмектен alamız dağı olsa kütürüp ne bir ilmek toqıp alamız. Endi ikinci çetinen de tura osılay toqıymız. Oñ jağınan oñ toqıymız. Ters jağınan ilip alğan ilmekte ters toqıymız. Mine. Екінші четінен және бұл қайырылып қалмау керек. Міне четкі ілмектер. Міне толық бір ілмек. Іліп аламыздағы осылай теріс тоқимыз. Енді өстіп өз бетімізше осы басына дейін ілмек теріп тоқып шығамыз. Ол енді сіздердің тоқитын размерлеріңізге байланысты болады. Ол бұл жерде мүмкін көп ілмек немесе аз ілмек болуы мүмкін. Тура осылай басына дейін тоқып шығамыз, одан кейін өкшесін тоқимыз. Міне енді осылай ілмектер саны көбейген сайын бір бізбен тоқу ыңғайсыз болады, сондықтан осылай екі бізге бөліп алып, үшінші бізбен айналдырып тоқимыз. Енді осылай басына дейін тоқимыз. Немен осылай тоқып алдым. Менде қазір барлығы 45 ілмек бар. Енді осы 45 ілмектің 11 ілмегінен өкше тоқимыз. Өкше түсін тоқимыз. Енді осы ілмектерді үшке бөліп аламыз. Ортаға 11 ілмек, және екі шетіне 17 ілмектен. 1, 2, 3, 4 деп 17 ілмек тоқып аламыз. Emin 17 ilmekte toqıp aldım. Endi ökşön toqıymız. Ökşön 10 ilmekke deyin toqıp, 11 ilmekte jandağı ilmekpen qosıp, 2 ilmekten 1 ilmek toqıymız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, jäne 11 ilmekte жандағы ілмекпен қосып, екі ілмектен бір ілмекті оқимыз. Бұл жақта да 17 ілмек, екі шетінде 17 ілмектен, орта 11 ілмек. Енді ыңғайлы болу үшін біраз ілмектерді осылай жартысын бөліп, осылай бізге іліп аламыз. Бұл ілмектер тұра-тұрады. Енді бұл тоқманың теріс жағы, енді ортадағы 11 ілмек қана тоқылады. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ilmek, 11 ilmekte jandağı ilmekpen qosıp, 2 ilmekten 1 ilmekte ters toqıymız.
Эн тагы да 10 мектеп токуп алабыз да 11-чи мектепте жандагы мектептен кошуп эки мектептен бир мектеп оң токуйбуз. Бул токуманын оң жагы. Эмне 11-чи мектеп жандагы мектептен кошуп ошол оң токуйбуз. Эмне энди өстүп өз бетимизче мына эки четтеги мектептер жабылганга дейин токуйбуз. Осылай түсіп отырады. Міне мен осылай тоқып алдым. Менде екі четте алты ілмектен қалды. Енді мен алты ілмекті осылай екі-екіден жабам. Сонда мына четтен екі ілмек және ортадағы бір ілмек пен үш ілмектен бір ілмек тоқып жабам. Ал егер сіздерге арты биіктеу керек болса, онда осылай бір ілмектен екі четтерінен бір ілмектен алып тура осылай қысқартып тоқи бересіздер. Маған артынан биік болып тұрғаны ұнамайды, мен сондықтан алты ілмек қалған кезде осылай екі ілмектен қысқартып тоқимын. Не, ортадағы ілмек және четтен екі ілмек, үш ілмектен бір ілмек осылай тоқимын. Енді екінші четінен де тура осылай тоқимын. Он бірінші ілмек және четтен екі ілмек, үш ілмектен бір ілмекті теріс тоқимыз. Осы аяғына дейін жабамыз. Ал егер де бір-бір ілмектен жабатын болсақ, онда өкше түсі осылай биіктеу болады. Мен осы ілмектердің барлығын жаптым. Слетигіміз осылай тоқылды. Енді қалған 11 ілмекті жабамыз, оны осылай екі ілмектен бір ілмек тоқып жабамыз. Енді осылай аяғына дейін қатты тартпай жабамыз. Не осылай жауап алдық. Еслетігіміз осылай тоқылды. Тоқылуы өте оңай, әрі жылдам. Бұл размер менде кішкентай болғандықтан мен өкше түсін 11 ілмектен тоқыдым. Егер сіздер үлкенді размерге тоқитын болсаңыздар, онда 15 ілмектен тоқисыздар. Ол 11 ілмек өте аз болады. Бұл 15 ілмектен тоқылған. Осылай тоқисыздар. Енді бұл видеода түсінбеген жерлеріңіз болса сұраңыздар. Лайк басып арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Видеоның соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Келесі кездескенше сау болыңыздар.